Алматыда еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі өкілдерінің қатысуымен республикалық семинар өтті. Семинардың мақсаты әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін оңалту. Жиын барысында тың идеялар мен жаңа методикалар ұсынылды. Семинарға қатысушылар іс-шара аясында қала аумағындағы оңалту орталықтарының біріне барып жұмыс барысымен танысты. Айта кету керек, Алматыда 10 әлеуметтік қызмет көрсету орталығы бар. Центр с учетом своей специализации. 18 жастан 40 жасқа дейінгі науқастарға орталықта түрлі қызметтер көрсетіледі. Орталықтың қамқорлығына алынғандарға қатысты бірқатар жаңа әзірлемелер бар. Ең басты міндет – азаматтарымызға барынша көмек көрсетіп, оларды қоғамға бейімдеу болып табылады. Біздің емделушілер өздерінің мүмкіндігі шектеулі адам ретінде сезінбеуі керек. Әлеуметтік қызмет көрсету орталығы, Алатау орталығы, бұнда 18 жас пен 40 жас аралығындағы психоневрологиялық аурулармен ауыратын қызмет алушылар жатады. Бұл жерде бізде балалар жаңа қызмет алушыларымыз жаңа медициналық көмек алады, одан кейін осы жерде жатады, осы жерде көптеген жаңа бөлімдеріміз бар.